осы Мәскеуде Каспий бестігі сыртқы істер министрлері бас қосты. Еліміздің, Ресейдің, Әзербайжан, Иран және Түркменстанның сыртқы істер министрлері алдағы күзде Астраханьда өтетін 4-ші Каспий саммитіне әзірлік мәселелерін талқылады. Айта кету керек, бүгінге дейін Каспийде мемлекетаралық теңіз шекаралары нақты анықталмаған және жерасты пайдалы қазбаларын пайдалану мәселелері де толық шешілмеген. Басқосуда қауіпсіздік саласы және орта қауіп-қатерлерге қарсы тұру, қоршаған ортаны қорғау, су және биологиялық қорларды сақтай отырып, оларды тиімді пайдалану, төтенше жағдайлардың алдын алу секілді мәселелер қаралды. Министрлер Каспий теңізінің қазіргі заман талаптарына жауап бере алатын жаңа құқықтық мәртебесін беру туралы келіссөздер жүргізді. Сондай-ақ еліміздің сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов ирландық әріптесі Мұхаммед Жавад Зарифпен кездесіп, екі ел арасындағы байланысты нығайтуға арналған мәселелерді талқылады. Эта встреча – важный этап подготовки. Бүгіндері мемлекет басшылары Каспий мәселесіне ерекше көңіл бөліп біледі. Биыл күзде Каспий бестігі мемлекеттері басшыларының қатысуымен Астраханьда 4-ші Каспий саммиті өтеді. Сондықтан бүгінгі кездесу өте маңызды болды. Қарым-қатынасымызды одан әрі дамытып, нығайту үшін Каспийдің ортақ мәселелерін бірігіп шешуіміз қажет.